Павлодар облысында адам папиллома вирусына қарсы екпе салу өткен аптада басталды. Бүгінгі күнге дейін 40-тан астам қыз балаға вакцина егілді. Толығырақ келесі сюжетте. Павлодар облысына 5600 доза адам папиллома вирусына қарсы вакцина әкелінді. Енді екпелер, емханалар мен мектептердің егу кабинеттеріне жетіп, егу жүріп жатыр. Медициналық қызметкерлер де екпенің маңыздылығын түсініп, өз балаларына салғызуда. Потому что я беспокоюсь за состояние своего ребенка в будущем. Мен қызыма АПВ-ға қарсы екпе салдырдым. Себебі қызымның денсаулығына алаңдаймын. Соңғы кезде онкологиялық сырқаттар көбейіп кетті. Алдын алу үшін екпеге рұқсат бердім. Нужно прививать наших детей, чтобы они были здоровыми. В Павлодарской области с пятницы стартовала кампания. Павлодар облысында өткен жұмадан бастап адам папиллома вирусына қарсы екпе салу басталды. Осы күнге дейін 44 қыз бала салғызды. Түсіндірме жұмыстар жүріп жатыр. Мектептерге барып ақпараттандыру жүргізудеміз. Айта кетейік, АПВ вакцинасын салу бойынша біздің облыс алтынғы қатарда, елімізде тіпті екпе науқанын бастамаған өңірлерде бар екен. Самал Қалиқыз, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.